Кәсіпкерлерге жер бермеу немесе тартып алу конкурстардың әділ өтпеуі, аукциондарға қатыстырмау, қарастырылмаған салық төлету. Ақтөбеде бизнес өкілдерінің құқығы жиі бұзылады дейді облыстық атамекен кәсіпкерлер палатасының мамандары. Тек биылдың өзінде 72 кәсіпкер палатаға көмек сұрап келген. Оларды қолдау үшін арнайы мобильдік топ та құрылды. Әйтсе де нәтиже аз. Сондықтан бұл іске заң өкілдерін тартуды шештік дейді сарапшылар. Қандай шаралар дегенде, біріншіден қылмыстық іс қозғалған кәсіпкерлерге қатысты қылмыстық іс қудалау шараларын алдын алу, бақылау. Басты мақсат бұл жерде прокуратурамен, сонымен қатар құқықтық органдармен бірге бірлесе отырып бұл шаралардың алдын алу, яғни кәсіпкерлерді заңсыз құқық бұзушылықтарын алдын алу, сонымен қатар заңнамаларға өзгерістер енгізу, кәсіпкерлерге қатысты шараларды жүзеге асыру. Меморандум аясында заң кеңесшілері, палатасы мен облыстық адвокаттар алқасының мүшелері кәсіпкерлерге көмек көрсетуі тиіс. Егер бизнесқа мемлекеттік органдар тарапынан немесе өзге де кедергілер болса, кәсіпкердің мүддесін қорғайды. Бизнес субъектілеріне қолдау көрсету мемлекет басшысының тапсырмасы. Биыл мамыр айында бизнес қауымдастықпен кездескен Қасым-Жомарт Тоқаев өңірлерде тартымды бизнес ахуал қалыптастыру керектігін тілге тиек еткен болатын. Әр адвокаттар болсын, заң консультаттар болсын, кәсіпкерлердің құқықтарын қорғайтын және міндетті болып табылғандықтан олар сол өзінің жұмысы барысында, яғни профессионалдық қызметі барысында осындай нелерге көп тап болатындықтан бірлесе отырып шешу. Сонымен қатар қазіргі таңда Ақтөбе облысының кәсіпкерлер палатасы облыстық прокуратурамен, сонымен қатар сыбайлас жемқорлыққа қарсы департаментпен жұмыс топтарын құрылды. Жұмыс топтарының басты мақсаты кәсіпкерлердің ікі жүйесін қалыптастыру. Кәсіпкерлер құқығы бұзылған жағдайда алдымен облыстық атамекен кәсіпкерлер палатасына жүгіне алады. Мұнда кәсіби мамандардан құралған мобильдік топ бар. Оқиғаны зерттеп, олар тиісті органдармен байланысқа шығып, мәселені шешу жолдарын іздейді. Жанар Датқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Батыс екі ауданындағы екі көшеде жол жабық, жол құрылысы 1 қыркүйекте аяқталуы тиіс.